萨克斯坦有一位家喻户晓的90后歌手，他以歌声为桥，让中哈两国有了越来越多的音乐交流。Здравствуйте, здравствуйте. Очень рада с вами познакомить. Я слышал, что когда вы в этом городе, вы записываете свою музыку именно здесь. Да, добро пожаловать. Проходите. Димаш Кудайбергенов.哈萨克斯坦著名青年歌手，他的父母均从事音乐方面的工作。2017年，迪玛希参与了中国的一档综艺节目，开始在中国走红。近几年，迪玛希多次来到中国，参与 CCTV 四中秋晚会的表演。Құрметті достар, дәл қазір назарларыңызға CCTV 4, яғни сіздердің арналарыңыздың түсірген түсірілімін көрсеткім келіп тұр. Mid Autumn Festival 2018 жыл дейді. 2018. Біраз уақыт өтіп кетті енді.在拍摄现场，迪玛希用冬不拉演奏了中国歌《茉莉花》，表达对中国歌迷的思念。